сәлеметсіз бе, құрметті магистранттар. Нано құрылымдарды зерттеудің арнайы әдістері пәнінен практикалық сабақтар бастаймыз. Дәріскер техника ғылыми докторы профессор Макашева Астра Мұндықызы. Практикалық сабақ 2. Фуллерен алу технологиясы. Практикалық сабақтың мақсаты – фуллерендерді заманауи технологиялармен танысу. Практикалық сабақтың жоспары – бірінші, фуллерендер туралы жалпы мәліметтер. Екінші, графитті кейіннен десублимациялай отырып айдау. Үшінші, көмір сутектер пиролизі. Төртінші, практикалық тапсырма. Мәтін нашар аудармасы үшін алдын ала кешірім сұраймын. Бірінші, фуллерендер туралы жалпы мәліметтер. Фуллерен көмір тектің аллотропты формулалары классына жататын және үш үйлестірілген көміртек атомдардың жұп санынан тұратын дөңес жабық көпбұрыштар болып табылатын молекулалық қосылыс. Фуллерендің ерекше құрылымы олардың ерекше физикалық және химиялық қасиеттерін анықтайды. Фуллерен бакибол немесе букибол көміртектің аллотропты формалары классына жататын және үш үйлестірілген көміртек атомдарының жұп санынан тұратын дөңес жабық көпбұрыштар болып табылатын молекулалық қосылыс. Фуллерендер туралы жалпы мәліметтер. Көміртек Менделеев периодтық кестесінің ең қызықты элементтерінің бірі. Оның көптеген аллотроптары бар. Олардың кейбір біреулері, мысалы алмаз және графит, бұрыннан белгілі, ал басқалары салыстырмалы түрде жақында ашылды. 10-15 жыл бұрын. Фуллерендер мен нанотүтіктер. Әдеттегі фуллерендердің ашылу мақсаты іздеудің нәтижесі болған жоқ. Смолейдің Райс университетіндегі Техас зертханасындағы жұмыстың негізі бағыты онда 1980 жылдары металл кластерлерінің құрылымының зерттеуімен байланысты жаңалық ашылды. Мұндай зерттеулердің әдісмесі зерттелетін материалдың бетіне лазерлік сәулелеуінің қарқынды әсерінен пайда болатын бөлшектердің массалық спектрлерін өлшеуге негізделген. Американдық физик 1996 жылы Роберт Керл мен Харальд Кроттамен бірге көміртектің жаңа түрін фуллеренді ашқаны үшін Нобель сыйлығын алды. Табиғатта ең қатты зат алмаз. Бұл көміртегі қосылысында 4-тен үш бұрышты беті бар тетраэдр пирамида тәрізді кристалды тор бар. Оның шындары 4 көміртек атомнан түзіледі. Үш бұрыш бұл өте қатаң фигура. Оны бұзуға болады, бірақ деформация немесе шатастыру мүмкін емес.
сондықтан алмаздың беріктігі соншалықты жоғары. Табиғатта атомдардан емес, молекулалардан тұратын торы бар кристалдар белгілі. Егер молекулалар жеткілікті үлкен болса, және олардың арасындағы байланыс күшті болса, онда кристалды түр өте берік болады. Осы слайдта суретте фуллерендер көрсетілген. Фуллерендер бұл шарттарға толық жауап береді. Фуллерен басқа химиялық элементтермен оңай қосылады. Қазіргі уақытта фуллерендер негізінде 3000-нан астам жаңа және тұрымды қосылыстар синтезделді. Егер фуллерен молекуласының құрамына көміртек атомдарынан басқа химиялық элементтердің атомдары кірсе, онда егер басқа химиялық элементтердің атомдары көміртегі жақтауының ішінде орналасса, онда мұндай фуллерендер эндоэдральды деп аталады. Егер сыртта экзоэдральды болса, осы суретте углерод 60 фуллерен молекуласының құрылымы және цезий-70 фуллерен молекуласының құрылымы көрсетілген. Фуллеренің артықшылықтары мен қасиеттері. Фуллерендерді қолданатын материалдар жоғары беріктікке, тозуға, төзімділікке, термо және химостабилдікке және абразивтіліктің төмендеуі ие. Фуллерендер полимерлерінің жұқа қабықшалар түзе алады. Қарқынды оптикалық сәулеленуден оптикалық құрылғыларды қорғау үшін қолданылатын сызықты емес, оптикалық бетікпелер үшін негіз ретінде фуллерендерді пайдалану мүмкіндігі. Бұл дайым тұйым салынған аймақтың ені 1,5 электрон вольт болатын жартылай өткізгіш және оның қасиеттері басқа жартылай өткізгіштердің қасиеттеріне ұқсас. Олар көрінетін жарықпен сәулелендірілген кезде фотопроводтылыққа ие. Фуллеренді алудың негізгі жолдары төмен қасында гель атмосфера электродоғасында графит электродтарын жағу және көмірсутектерді жалынға жағу пиролиз. Айта кету керек, фуллерендерді алудың өзі ғана емес, олардың көміртегі күйесі түрінде шығу өте төмен. Сонымен қатар фуллерендерді көміртекті күйе кластер бойынша бөліп алу, тазарту және бөлу ерекше қиындық тудырады. Фуллерендерді алу әдістерінің екі тобы белгілі: графитті сублимация және көмірсутектердің пиролизі. Екінші бөлім графитті кейіннен десублимациялай отырып пайдалану. Фуллерен зерттеулердегі шынай бум 1990 жылы басталды. Бұл неміс астрофизигі Кретчмер мен академикандық зерттеуші Хафман фуллерендерді жеткілікті мөлшерде алу технологиясын жасағаннан кейін болды. Технология графит электродтары бар электродоғасын термиялық шашыратуға және фуллерендері органикалық
еріткіштермен, мысалы бензол, толуол мен бүркү өнімдерінен алуға негізделген. Жаңа технология көптеген ғылыми зертханаларға фуллерендерді тек молекулалық формада ғана емес, сонымен қатар кристалды күйде де зерттеуге мүмкіндік берді. Графитті газ 2000 Кельвин жоғары температураның қажет ететін графитті айдау кезінде қыздырудың бірінші ыдысы қолданылады. Бірінші электродоғасымен көмегімен, екінші резистивті, үшінші лазерлік сәулелену күн концентраторлары немесе электронды сәуленің көмегімен, төртінші плазмалық, бесінші индукциялық жоғары жиілікті тоқтар. Графитті газ фазасына аудару үшін магнетотрондық бүркү де қолданылады. Фуллерендердің ашылуына әкелген алғашқы тәжірибелер графитті импульстегі салыстырмалы түрде жоғары қуатты импульсті лазер сәулесімен айдаумен жүргізілді. Бұл әдіс фуллерендерді миллиграмм мөлшерде синтездеуге мүмкіндік берді және масштабталмады. Бұл процесте анод тұтынылады және екі өнім пайда болады. Құрамында фуллерен бар күйі ол реакциялық камераның қабырғаларына түседі және тығыз пісірілген катодты тұнба тұтанатын көміртектің тек 30 және 40%-ы күйге өтеді. Доғадағы температура 4000 Кельвинге жетеді. Графитті анодтың диаметрі 6 мм болғанда фуллерендердің ең үлкен шығысына 80 ампер ток, гелий қысымы 106 килопаскаль. Үш және 5 мм катодқа дейіндегі қашықтық анықтауышты параметр ток емес, оның тығыздығы болғандықтан анод геометриясының өзгеру фуллерендердің пайда болу үшін ондайлы ток мөлшерін өзгертеді. Реакциялық камерадағы қысымда үлкен мәнге ие. Доғалық қондырғылар бірнеше нұсқада жасалған. Жоғарыда сипатталған екі электродтан басқа үш электродты құс катодпен, жалған сұйылтылған қабатпен, айналмалы органикалық еріткішке батырылған доғамен және тағы басқа сыналды. Фуллерендерді басқа заттармен өзгерту үшін олар электродтарда енгізіледі. Мысалы, соңғысын сыртынан жұқа металл пленкамен жабады. Бірнеше нүктелерін көру тетігі бөлім фуллеренда болған. Пентагон деп аталатын фуллерендердің пайда болу механизмі ең танымал. Бұл өте қарапайым және қарапайым көміртек молекулары бұл фазасынан конденсацияланған кезде кластерлер пайда болады. Олар алдымен графиндерді құрайды. Графиндердің белгілі бір мөлшеріне жеткісінде C2 димерлері 6 бұрышты сахиналарға қосылады. Байланыстар қозғалады. Бір алты бұрыштың орнына екі, бес бұрыш пайда болады. Жалпақ кластерлер қысық болады. Бұл жағдайда Stone-Wales механизмі жұмыс істейді.
бес бұрышты сигналдарды кездейсоқ қайта бөлуді, романның толық жабылысына және С60 молекуласының пайда болуына әкеледі. Бұл ретте өсіп келе жатқан кластерлер жоғары температура аймағына жабық құрылымдардың пайда болу үшін жеткілікті уақыт болу қажет. Стоун-Уэльс механизмі автокаталитикалық деп саналады. С2 димерлері кез келген көміртегі материалдарының үстіндегі бұл фазасынан негізі компонентерінің бірі болып табылады. Фуллерендер салыстырмалы түрде үлкен көлемге шығарылады. Фуллерендерді доғалық тәсілмен алуға арналған алғашқы өндірістік қондырғыны 1991 жылы американдық Мир корпорациясы құрды. Ол компьютермен жабдықталды, берілген бағдарлама бойынша жұмыс істеді және тәулігіне 5-40% фуллерендерден тұратын килограмм күйе алуға мүмкіндік берді. 1995 жылы өнімділігі тәулігіне 30 килограммға дейін артты. Фуллерендерді белгілі бір жолмен өңделген көмір текті нано түтікшелерден алуға болады. Бұл әдіс сондай-ақ концентрацияланған күн сәулесімен айдауды қолдана отырып, фуллерендердің синтезі джульді жылумен, электронды сәулемен және жоғары жиілікті токтармен қызған кезде пайда болмады. Үшінші, көмірсутектер пиролизі. Фуллерендерде пайда болумен көмірсутектер пиролизі екі негізгі нұсқада жүзеге асырылады. Көмірсутектерді тотықтырғышсыз қыздыру кезінде, айтап айтқанда микротолқынды плазманы индуктивті байланысқан плазманы немесе лазерлік сәулеленуді қолдану арқылы. Екінші, көмірсутектерді ішінара жағу кезінде. Соңғы уақытта ішінара жану үлкен дамуға ие болды және біртіндеп басқаларын ұстырды. Әдетте хош иісті көмірсутектер пиролизге ұшырайды. Сонымен 1000 градус Цельсия кезінде нафталинмен С60 және С70 алынды. С60 аз шығумен қорланген коранулен циклопендадиен тридан трифенилен дикациклинен бифенил перилен және перен пиролизі алынды. Жалындағы пиролиз техникалық көміртекті өндірудің өнеркәсіптік әдістерінің бірі. Бензол мен ацетилен жану өнімдерінің фуллерендер алғаш рет 1987 жылы Германияда өте аз мөлшерде табылады. 1991-1990
1992 жылдары нафталиннің және басқа көмір сутектердің жануы зерттелді және төмен қысым кезінде бензолды жағу кезінде бөлінетін күйе 15-20% флюориндерден болу мүмкін екендігі көрсетілді. Ал шаттар өзгерген кезде C70-тен C60-та қатынасатын 0,26-дан 8,8-ге дейін өзгертуге және графиттің бұларын десублимациялы өнімдерді жоқ изомерлер алуға болады. Кәдімгі фуллерен мен фуллерендермен қатар жалына тотыққан және гидрогенделген фуллерендер пайда болады. Әдістің басты кемшілігі бастапқыда жану үшін қолданылатын көмір тектің жалпы мөлшерінен шамамен 1% фуллерендердің өте төмен шығу болады. Жоғары температураның ұстап тұру қажетілге бастапқы көмір сутектің көп бөлігінің күйіп кетуіне, демек күйінің төмен шығуына әкеледі. Температураның төмендеуімен күйі шығуының жоғарылауы мүмкін, бірақ содан кейін сажде фуллерендердің концентрациясы төмендейді. Есептеулер мен эксперименттер фуллерендердің шығуына көмірсутек жанармай мен тотықтырғыштың қатынасы, сондай ақ жүйедегі жалпы қысым әсер ететіндігін көрсетті. Сонымен қатар шығу газдардың жылдамдығына пропорционалдық түрде артады. Оны қосымша қыздыру көздерінің арқасында адиабаттық жану температурасының жоғары температураның жоғарылымен артуға болады. 1995 жылы фуллерендерді жеткізуді АқШ, Германия, Жапония және Швейцария фирмаларды жүргізе асырды. Жапондық Mitsui компаниясы 2002 жылы жылына бірінші ондаған килограмм фуллерендер мен функцияланған фуллерендердің, сондай ақ жылына бірінші килограмм металлы фуллерендердің жылдық өндірісі бойынша қуаттар құру туралы жариялады. Бұлтыр құрылымдарды әдістерінің екі негізгі тобына, графитті айдау және десублимация және электрондармен және басқа да жоғары энергиялы бөлшектермен қарқынды сәулелену әсерінен көміртектің басқа түрлерін дұру жатады. Бұл құрылымдар фуллерен синтездегі қоспалар болып табылады және оларды ультрадисперсті алмаздарды бөлшектердің мөлшері 2-6 нанометр немесе күйені жоғары температурада тазарту арқылы да алуға болады. Практикалық тапсырма тақырып бойынша рефераттар дайындау, жазу үшін фуллерендерді алу әдістеріне қандай талаптар қойылады және екінші фуллеренді алу технологиясының артықшылықтары мен недостатки көрсетесіздер. Сонымен практикалық сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.